Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Өтініш біліп жүремге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма? Так, презентация дегеніміз енді... Ең бірінші презентация дегеніміз, ана PowerPoint деген бар, я, атақты. Осы презентация, я, неше түрлі мысалы мына. Көбінесе студенттер, оқушыларға атақты, бағанағыдай, кофе туралы таныстырғыңыз келеді, оны мысалы Бразилияда шықты, анау мынау деген сияқты. Иә, осылай бұның бәрі презентация дейді. Міне, эффективность, анау мынау деген сияқты. Иә, сосын PDF-та презентация бар, иә, осы приложениелер, ол презентациямен етуге болады. Иә, презентация деген сол приложение, программа болсын, соны компанияны кез келген нәрсені суретпен, жазумен көрсету. Иә. Компания өз затын, продукциясын презентация жасау. Мысалы, Apple компаниясы міне, Тим Кук өзінің продукцияларын презентация жасап отыр. Яғни, мысалы, iPhone 13, 14 шығады, мысалы, 2022-де ол осындай-осындай камерасы бар, осындай-осындай деген сияқты. iPad шығады, оның камерасы мынандай оперативкісі осындай, памяті мынандай деген. Yeah, міне. Ол тек қана Apple емес, барлық компаниялар өз продукцияларын, я, мысалы, Samsung стиральная машинамыз осындай, холодильникіміз осындай, жаңадан тағы да модельді телефон шығарамыз деген сияқты. Жыл сайын компанияларда неше түрлі презентациялар болады. Я, сонымен, я, әрине, ең біріншісі атақты бана айттым ғой мен, приложение арқылы, я, сол арқылы көрсетуге болады деп. Мысалы, я, осылар презентация жасалып атыр, я, мысалы, жаңа картаның, мысалы, зданиясын мына жерге таныстырып, нетіліп атыр, яғни бұл презентация, бұл здание жоқ, мысалы, ретінде, бұл да бір презентация, я, бұл жаңадан шыққан продукцияны таныстырып атыр, бұл жаңадан шығайын деп отқан зданияның, я, презентациясы. Бұл жерде де дайындық жасалып отыр, яғни программаға уже бана презентацияны енгізіліп отыр. Немесе, я, мына уже планы, я, яғни презентация жасап отыр, міне, мынандай болады, я, мынандай, мысалы, бір үй здание алайын деп отырсыз, деген сияқты. Мысалы, мына әйел таныстырып отыр, я, компанияның несін, я, осы әйелде мысалы таныстырып отыр, я, көрдіңіз бе, презентация уже бана компьютері приложениемен жасады, ана программа арқылы. Уже оны таныстырып отыр. Иә, осы жерде де бір сұрақ қойып, ана уже көрдіңіздер, мына презентацияда уже дайын тұр. Уже телевизорға шығарып қойған, я, компьютер болсын, я, осындай дайын презентация. Немесе бір продукция, сайты презентация жасап отыр, мысалы, осындай. Мына жерде де бір программаны презентация жасап отыр уже, я, осындай болады, я, немесе жаңа рынокқа шыққан товарды презентация жасап отыр. Я, презентацияны, я, тақтаға жазып қойуға болады, я, суретпен, видеомен, графикамен, статистикамен деген сияқты. Жаңадан презентацияны таныстырып отыр. Сіздер енді білесіздер, презентация не екенін. Яғни, рынокқа шыққан, я, нарыққа шыққан неше түр продукцияны таныстыру. Я, оны тақтаға, компьютер, телевизор болсын, я, оны программа арқылы создать етіп, я, құрастырып, оны осылай таныстыру. Таныстырып отыр. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз. Өтініш, достар, лайк бассаңыздар, мен қуанамын. Я, сіздерді үлкен компания ашып, осылай оны программадан құрастырасыздар, сосын сол презентация жасайсыздар. Я, мысалы, Samsung те айтады, презентация болады дейді, осындай күні. Мындаған адамдар, оны миллиондаған адамдар күтеді. Мысалы, инвесторда мынаны таныстырып отыр өзінің бизнес презентациясын, я. Уже мына жаққа жазып қойды, ол таныстырып отыр презентация. Өзінің жаңадан бизнес идеясын презентациямен, я, көрдім, қағазға жазып қойды уже. Бұл көрсету ғой.